Алматының Түрксіб ауданындағы жеке секторда орналасқан 8 жүй сапалы ауыз сумен және кәріз жүйелерімен қамтылады. Бұл туралы тұрғындармен кездесу өткізген қала әкімі Ерболат Досаев хабарлады. Сөзінше, Әлмерек шағын ауданында ұзындығы 20 шақырым болатын құбыр жүргізілген. Жұмыс толығымен қаңтар айының соңына дейін аяқталмақ. Бұл шаруа әрі қарай да жалғасады екен. 2024 жылы ұзындығы 223 шақырым кәріз жүйелерін салу жоспарланған. Сондай-ақ, бұл ауданның сырты жарықтандыру жұмыстарын жүргізу мердігер компаниядан әкімдік құзырына өткен. Мұндай әдіс мәселені аз уақытта әрі сапалы жүзеге асыруға мүмкіндік береді, дейді сала мамандары. Енді бұл міндеттемелерді Алматы қала жарық компаниясы жауапкершілігіне алмақ. Екі жақты келісімшарт нәтижесінде жыл соңына дейін ауданның 85% толық жарықпен қамтылмақ. Қала әкімі өз баяндамасында жол инфрақұрылым жұмыстарына да тоқталып өтті. 2023 жылы Түрксіб ауданында ұзындығы 22 километр 17 көшеге жолдардың орташа жөндеу жүргізілді. Ал ағымдағы жылдың жөндеу аясында 44 километр 36 көшені жөндеуге жоспарлап отырмыз. Қосымша ағымдағы жөндеу аясында тағы 40 мыңнан шаршы метр жол төсемін қалпына келтіруге жоспарлап отырмыз. Хмельницкий көшесінің Қайрат шағын ауданынан Талғар трактысына дейін бойынша ПЗ-ді әзірленуде. 2024 жылдың наурыз айында сол ПЗ-нің мемлекеттік сараптамасын аламыз. Ауданда мектептегі орын жетіспеушілігі мәселесі де өзекті. Жайлы мектеп бағдарламасы аясында биыл ауданда 6100 орынға арналған 4 білім беру ғимаратын салу жоспарланған. Жоба аясында бір мектепке күрделі құрылыс жасалды және тағы бір білім беру ұйымына сейсмикалық күшейту жұмыстары жүргізілмек. Одан бөлек, наурыз айында Нұр шашқан шағын ауданында 2 дәрігерлік амбулатория халық игілігіне берілмек. Ал Қайрат шағын ауданында 2 емхананың құрылысы жүргізілуде. Медициналық мекеме жыл соңына дейін аяқталады, деді қала әкімі Ерболат Досаев. Ескі үйлерді жаңғырту да іске алынған екен. Түрксіб ауданында ескі тұрғын үйлерді қайта жаңғырту жұмыстары жалғасуда. Өткен жылы 5 үй салынды, оған жақын маңдағы ескі үйлердің тұрғындары қоныс аударды. А биылғы жылдың 2-90-да тағы 13 үйдің құрылысы аяқталады. Сондай-ақ, Алтай 2 шағын ауданында жеке құрылыс салушы Элифка Construction 54 үйді қайта жаңарту жоспарлап отыр. Бүгін таңда 6 үй сатып алынып, 2-9 қабатты үйдің құрылысы басталды.